Палестина халқына. Мемлекет башысы Қасым Жомарт Тоқаевтың тапсырмасымен кезекті гуманитарлық көмек Мысырдағы Аль-Ариш әскери әуежайына жеткізілді. Жалпы салмағы 38 тонна дәр-дәрмек, медициналық құралдар, көрпе-төсеніш пен киім-кешек және азық-түлік Египеттегі Қызыл Жарты ұйымына табысталды. Айта кету керек, еліміз қазіргі уақытта Азиядағы өзара сенім және ықпалдастық кеңесі ұйымының төрағасы ретінде көрсетіп отырған екінші гуманитарлық көмек бұл. Еске сала кетсем, қазан айында президент Палестина халқына 1 миллион доллар бөлінетін мәлім. Қазақстаннан 40 тоннаға жуық жүк келді. Осы уақытша қоймаға қоямыз да сол жерден мұқтаж адамдарға теңдей бөліп белгілейміз. Жүк сосын Біріккен ұлттар ұйымы өкілдерімен бірге Рафах бекеті арқылы Газа секторына жөнелтіледі. Палестинаға гуманитарлық көмек апарған ұшақ бос қайтқан жоқ. Газа секторынан шығарылған 28 Қазақстан азаматы мен олардың отбасы мүшелерін елге алып қайтты. Бұл екінші эвакуация миссиясы. Бұған дейін сыртқы істер министрлігінің пәрменімен 17 қарашада 99 қазақстандық пен олардың жақындары шығарылған еді. Біздің дипломаттар мәлімдегендей, соғыс ошағында әлі бірнеше отандасымыз қалып отыр. Елшілік қызметкерлері қазір олармен байланыс орнатып, қауіпсіз аймаққа алып шығуға күш салып жатыр. Ал құтқарылғандарға елге бейімделу үшін құқықтық, психологиялық, медициналық және басқа да қажетті көмектер көрсетіледі. У меня было 5 детей. Менің 5 балам бар еді. 2 апта бұрын қызым қаза тапты. Ол жүктеді, отбасымен бірге бәрі көз жұмды. Газадағы ахуал өте күрделі. Бұл үрейден қалай құтылатынымды білмеймін. Жарылыс пен атыс тоқтамайды. Ғибадат үйіне де, ауруханаға да, мектепке де жасырындық. Бәріне соққы жасалды. Аштық пен ауысу тапшылығы әбден қажытып жіберді. Бізді құтқаруға атсалысқан азаматтарға алғысым шексіз.